Сәлеметсіздер ме? Мен бүгін сіздермен ерекше кітап, біздің жалпы Қазақстан тарихына, жалпы қазақ әдебиетіне қатысты ерекше әдебиетпен бөліскім келеді. Ол Әділхан Нұршайықовтың «Ақиқат пен аңыз» атты кітабы. Жалпы бұл кітап не туралы баяндайды, соған келейік, және жалпы не үшін оқу керек бұл кітапты, өзім аяқтаған бүгін ғана болды. Өте ерекше сезімдемін. Енді жалпы осы уақытқа дейін сөзін шыны керек, мен үшін Бауыржан Момышұлы бір белгісіз бір кейіпкер болды, бір эмпатия бермейтін кейіпкер ретінде болды. Ол уақыт қана әрине тарих курсынан болсын, фильмдерден, сериалдардан біз Бауыржан Момышұлыны көретінбіз, білеміз, жалпы көп естиміз деген сияқты, бірақ оған қатысты бір эмпатия сезімі дейді ғой, айтқанда ол болмады. Яғни ол как кейіпкер ретінде, біздің тарихи кейіпкер ретінде бір мойындалған тұлға болды, құрметке ие болды әрине. Жеке мен үшін қандай адам деген сұраққа жауап әлі күнге шейін табылмады, бірақ осы кітаптан кейін жауап табылды. Енді жалпы бұл «Ақиқат пен аңыз» кітабын не себепті оқыған абзал, жалпы сондай сұрақтарға келетін болсақ, бірінші себеп «Ақиқат пен аңыз» кітабын оқу керектігінің бірінші себебі бұл бізде біз білмейтін Бауыржан, былай айтқанда, немесе ет пен сүйектен жаралған Бауыржан Момышұлы, ол қандай адам болған деген сұраққа келеді. Шыны керек, кітаптың бастапқы бөлімінде мен күлкіден тия алмадым. Өте күлкінішті, өте қызықты оқиға болады. Және жалпы шынынан келгенде бізге 1941 жылы соғысқа дейінгі Бауыржан Момышұлының өмірі туралы бір білмейміз, ол туралы айтылмайды, білмейміз қандай адам болған, жас кезінде қандай болған. Енді сондай сұрақтар болады, түсініксіз. Сіздер білесіздер ме, жалпы Бауыржан Момышұлы соғысқа дейін кәдімгідей қазіргі уақытта енді танымал бір мамандықтың карьерасының шыңына жеткен тұлғалардың бірі болған. Қандай деп ойлайсыздар? Ол енді видео ғой, жауап бере салайын. Ол экономист болған. Қазіргіше қаржыгер дейміз, учет аудит айтқан кезде, немесе банкир, яғни осы саладағы айтқанда экономика саласының маманы болған. Бауыржан Момышұлы әскерге дейін экономист болған. Маяқта Мұрат Әбілда ағамыздың «Ты не ожидала, да?» деген сияқты видеосы болу керек. Және бұл кісінің бұл қызметтің өзіне келуінің өзі де бір күлкілі, таңғаларлық оқиға. Ол оқиғаларды оқығаннан кейін мен шыны керек Алматы қаласындағы қазіргі Гоголь мен бұрынғы Фурманов Назарбаев көшесінің қиылысында аптека бар, орталық аптека дейді, дәріхана. Сол жерге барған сайын осы кітаптағы бір күшті оқиға есіме түседі, отырып сізге айтпаймын, өйткені өзіңіз оқып аласыз. Одан кейін екінші жағы, енді бұл кәсібиден тыс Бауыржан Момышұлының қатып қалған бір соғысу керек, намыс деген сияқты емес, әділ қалжыңдары, кейінгі ұрпаққа өнеге болсын деп айтатын бір өзінің бір жіберіп қойған олқылықтары, қателіктері, немесе керісінше оның бір кезде біз ол кісінің орнында болғанда керіс дейтін затты былай істеп тастау, яғни өзінің мінезін көрсету, ішкі сезім, кейбір жерлердегі еріксіз көз жас, сағыныш, түрлі көзқарас сезімдер болады. Бірақ ең ерекшелігі, бұл кітапта қандай да бір сезімде, қандай да бір күйде Бауыржан Момышұлы болмасын, бәрібір соңында бір мезетте Бауыржан Момышұлы қайтадан сол өзінің қалпына оралып алдыға қарай баса береді, сәл іркіледі де алдыға баса береді. Бәлкім осы нағыз кемел адамның бір мінезі шығар. Осы «Ақиқат пен аңыз» кітабындағы екінші бір ол кітапты оқуға келетін себептің бірі, бұл кітап диалог форматындағы роман. Яғни кітапта сіз бір кітап оқығанда емес, бір автордың толғауын ғана сезінгенде емес, сіз былай айтқанда қазіргі заманша модерн бір екі адамның сұхбатында отырасыз, отырып аузыңызды ашып тыңдап отырғандай сезімде боласыз, арасында шай құйып беріп дегендей, сондай бір сезімде болып отырасыз. Және бұл жақта ең қызығы, бұл бөлімде айтқым келгені, бұл жақта Әділхан Нұршайықовтың шеберлігі. Жалпы қызықтандай кезеңдер болады. Бауыржан Момышұлы бір оқиға айтады өзінің әңгімесінде, Әділхан Нұршайықов сол оқиғаға қатысты басқа ой келеді, и біз былай айтқан кезде бір адамның ойын оқып жатып, оның ішіндегі оның ойында оқып кіріп кетеміз. Махаббат құсможудардағы сол автордың өзіне образ болған Ербол сияқты өзінің қиялына кіріп кетеміз. Бірақ бір уақытта Бауыржан Момышұлы не болды, ұйықтап қалдың ба деген сияқты, бір ұйықтап кеттің ба, ұйықтап кеткен жоқсың ба деген сияқты бір былш етіп айта салатын кездер болады. Доктор Стрэнджде тақырыбы стәте, Доктор Стрэндж бүйтіп шапалақпен бір соққанда бөлініп кетеді ғой, бүйтіп бірнеше.
вот сондай сезімдер болады. Сөйтіп қайтадан тәубемізге келіп, иә, оралып әңгіменің негізгі сюжетке ораламыз да жалғастыра береміз. Бір өте бір керемет подкаст сияқты болды. Кітапқа қатысты енді үшінші айтқым келетін дүние бұл кітап тек қана Бауыржан Момышұлы туралы ғана кітап емес. Бұл тек қана Әділхан Нұршайықовтың одан алған сұхбаты ғана емес. Бұл сол Бауыржан Момышұлы мен автордың арасында болып жатқан диалог кезіндегі көптеген біз білмейтін кейіпкерлер жайлы. Бұның ішінде Төлеген Тоқтаров деген кеңес одағы батыр мектепте ұбт-ға дайындалғанда білесіздер, Мәлік Ғабдуллин, Мәншүк Мәметова, жақсы айтады, генерал Панфилов, көптеген Ресейдің генералдары, көптеген сол кездегі қатысқан қазақтың батыр жігіттері, басқа да түрлі азаматтардың, кейіпкерлердің бір өмірбаяндары шағын түрде сипатталып кетеді. Андай біз сол арқылы, осы оқиғалар арқылы олардың құндылығын рөлін білеміз да. Біздің тарихта олар не істеді, қандай адам болды. Айтқанда тарихи тұлғалардың, бір образдардың шынайы қандай болғанын көрсетеді. Осындай зат үшін де, осындай білу үшін ақта бұл кітапты оқуға тұрарлық. Бұл тарихшыларға болсын, басқасыларына болсын өте маңызды. Енді соңғысы, бұл кітаптың қандай бір жалпы кейіпкерлердің барлығын бір алып тастап, былай таза мәдени, бір әдеби тұрғыда қарастырсақ, бір философиялық тұрғыда десек болады, иә. Бұл өз-өзіңе сырттан қарау тәрбиелеу. Бұл бірінші ретте бұл кітап жалпы бір адамның өмірі, басқасы жайлы емес. Бұл менің өзім қабылдауым бойынша бұл адамдар арасындағы қарым-қатынас жайлы кітап. Адамдар түсінуге тырысудың әдебі мен әдеті. Жалпы адамға құрмет, еңбекке құрмет, іске деген сүйіспеншіліктің жарқын бейнесі. Бұл кітаптан мен бір зат түсінгенім, Бауыржан Момышұлы батыр боламын деп соғысқан жоқ, герой боламын деп соғысқан жоқ. Бауыржан Момышұлы бір әдебиеттің шыңына жеткен Нобель сыйлығын аламын, атақты боламын, атақты даңқ үшін, басқасы үшін, айтқанда бір қойып тастаған бір дүние үшін емес, өзінің ісіне деген сүйіспеншілік, өз-өзін анықтау, өз-өзін сезіну, өз-өзіне есеп беру, сондай бір түрлі айтқанда ішкі бір құлшыныстың арқасында біз танитын тұлғаға айналғанда, нағыз кейіпкерлер деген осы, бізге керек кейіпкерлер, біз өзімізді байланыстыра алатын, біз өзімізді сезіне алатын кейіпкерлер. Және де бұл бір еңбектің бір маңызды бір заты. Қорытындыға келейін жалпы, иә. Жалпы бұл оқулықтан кейін, бұл кітаптан кейін мен Волоколамск тасжолы атты кітаптың басын бастағам, біраз жеріне жетіп тастап кеткем соны. Және де одан кейін Бауыржан Момышұлының өзінің балабақшаға туралы жазған Ұшқан ұя еңбегін оқымақшымын, алла қаласа. Жалпы мен тізімдердің бірінде тұрады. Және де жалпы бұл бір зат түсіну керек біз, иә, бұл кітаптың ішінде кеңестік цензураның әсерінен ұлы совет халқы, ұлы бір халық деген сияқты бір сөздер бар. Иә, біз жаңа буын ретінде бұны бізге қабылдау қиын. Иә, біз ол затқа қарсымыз деген сияқты бір, енді барлығымыз емес, бірақ тарихты білетіндер енді былай айтқанда бір белгілі қарсылық бар. Дегенмен бұл еңбекке ондай бір тұлғаларға бір сол тараптан, саяси көзқарас тарапынан емес, жалпы адам ретінде қарауға тырыссақ, мүлде басқаша болады. Мүмкін тіпті арасынан өзімізді тауып қаламыз. Бұл бір қарапайым адамдардың еңбегі, қарапайым адамдар туралы мәңгілік еңбек. Бұл біздің әрбір қазақ оқуға тиісті бір 100 кітап деген тізім бар ғой. Бәлкім сода бар да шығар. Бар ғой деймін, мен содан қарадым ғой деймін тіпті. Сондай кітап. Сол көп жалғастырмайын. Жалпы маған осы кітапты электронды жартылау қағаз форматында, нано форматта оқыдым. Осы форматта кітапты маған оқуға берген үшін Изимбаев Азамат деген досымның ағасы, былай айтқанда біздің болашақ жазушы, иә, мен өзім солай сенемін, жазушы Изимбаев Азамат деген досымның ағасы, ол да досым, былай айтқанда ағамыз Изимбаев Тимурға рахмет айтамын. Бұл бір ерекше кітап болды. Енді сіздерге сұрақ, жалпы сіздер қазір қандай кітап оқып жүрсіздер және не үшін ол кітапты оқып жатсыз? Қысқаша жазып кетсеңіз комментарийге. Мен өйткені әлі оқымаған, жалпы қазақ әдебиетінен болсын оқымаған кітаптарым көп. Сол себепті тізімімді көбейтіп ары қарай оқуға қызығушылығымды оянып жүр, қысқасы. Сол сіздерден күтемін. Сол саламат болыңыздар.